Ашығау туралы ең басында 3 күн 3 сөткі ашығау деген хабар келді, бірақ сәл ойланып қалдық дегенмен 3 күн деген аз емес қой енді. Соман Аллаға тәуекелді бастадық, жоқ 3 күн емес 10 күн көде шыдайтын түріміз бар екен. 3 күн жақсы өтті, әдеме, жеңіл, жүрісімізде жақсы болды, өзімізде жақсы болдық. Біз енді 75-ден асып 80-ге аяқ басып қалдық. Мына жастарыменен жарысуға дайынбыз деп жүрмін. Денсаулық Құдайға шүкір жақсы. Тағы енді бір 10 күнге ашықсақ па деп үйге барғаннан кейін соны ниет қылып отырмыз. Мейірімді рахымды Алланың атымен бастан. Алда ойладық, бұл қалай болады екен дегенді бұрын ондай не ұстап көрмегенсің, қолданбағансың. Яғни адам бірінші енді ой болады, жа, қорқақ болады, артынан жақсы екен, одан кейін тағы да ұстағымыз келді. Жаңа нәпсімізді жеңген деген бірінші нәпсіге қиын болады, жаңа қорқыныш қылып көрсетеді, жаңа сол жақсы әсерде болдық. Жақсы ашыққанда зиянды организмда болған заттар жойылып, анау жасушалар бар ғой организмде біздің, сол жасушалардың зиянды жасушаларды өлтіреді, өліп қалады да содан кейін керекті жас жасушалар жұмыс жасайды. Біз мысалы өзіміз білеміз, жалпы адам зат жаратылғанда адамның өзі системасы бар ғой, жүйесі бар дейміз, иә, не тірек қимыл аппараты бар мысалы, ол аппарат, сосын организм судан тұрады, судан кейін керек не ас қорыту мүшесі бар, иә, тыныс алу мүшесі бар деген сияқты, соның бәрі суда қабылдағанда организм жұмыс жасайды. Енді бізді иммунитет болу үшін, иммунитет деген ол не, организм ол ауруға қарсы тұратын қабілеті болады. Енді организм дұрыс жұмыс жасау үшін біз дұрыс ас қабылдау керекпіз. Оны біріншіден қараңыздар, организм жұмысты жасау үшін киім кию керекпіз. Киімді неге кию керек дегенде, бізде қан айналым мен лимф айналым жүйесі болады. Қан айналым жүйесі мысалы керекті затты әкеп берсе, дәрумендер, керекті микроэлементтер бәрін әкеп берсе, лимфа жүйесі, без жүйесі организмнан ол шығарады керек емес заттарды, қосымша бүйрек, бауырлар жұмыс жасайды, тікшектен шығады керек емес заттар. Сондықтан ашыққанда организмдағы керек емес заттар біртіндеп шыға береді. Енді біз 3 күн ашық ұстағанда кешке мысалы құнарлы, пайдалы шай іштік, ішінде қосып мысалы жалбыз, лимон, тағы не қосып едік, сондай керек пайдалы заттар қосып шай солай іштік, сонда организм өзі қызметін белсенді атқарып жұмыс жасайды. Одан кейін организмнің іштегі асқазанға жиналған керек емес заттар өздері орынды босатып сыртқа шығады. Енді бірінші рет шықтым өзі мынау 41 әулиеге осы топпен, осы ата жолында. Сонда бірінші рет 3 күн ашығу бізге ана тылсымнан түсті. Сол біз соны не 3 күн ұстап ашынып өте жақсы болдық. Өз жақсы қабыл алдық. Енді бұны біз өзіміздің не қыламыз? Әр барғанда енді керуенге, үлкен керуенге барғанда осын біз немеге қостық? Режим қағидаға қостық. Со бірінші бүгін неттік қой біз қағида. Бірінші көрдік, тәжірибе болды да бізде, тәжірибе болды. Керемет болды бәрі. Енді басында қорықтыңыз ба? Ең басында естігенде қалай болдыңыз? Соны шынайы айтыңызшы. Енді мен қорықпадым. Негенде мен үйде 5 күн ұстағанмын ондай. Онда сіз қорықпадым одан. 3 күн деген былай су ішіп жүрген, арбуз жедік жаңа жерде. Өте керемет, күліп жайнап дегенде көпшілікпен жүрсек. Ораза ұстадық, керемет болып кетті. Иә, кейін бір күн жұма күні ораза ұстадық, күліп жайнап өте жақсы болды. Бұны көпшілікпен ұстасаң өте жеңіл болар екен, сосы бар екен. Енді ашығу дегенде енді қайда қалай түседі, енді біз соған бағынамыз ғой. Мен өзім сол 14 күні шығатын күннен бастадым, тек қана шай іштім үйде, сөйтіп мен
14-тен басап кеттім. Менікі 3 күн емес, 4 күн болды сонда. Өте жеңіл, жақсы топпен жүргенде, ата басына зираттап жүргенде, ол өте жеңіл өтеді екен. Енді бұны қағидаға кіргізгеннен кейін, оны біз тәжірибеден өткіздік. Енді бұның жақсы екенін, жеңіл екенін, тиімді екенін, пайдалы екенін біле отыра, әрине бұны қолданғанымыз дұрыс болады. Құдай қаласа жалғасын тапсын. Жалғасын тапсын. Ашығу дегенде маған ол ешқандай қорқыныш, онда еш нәрсе сезілген жоқ. Енді бұрындары да мен осындай жаңағы бұндай ашығу болмаса да, бірақ та жаңағы құр шаймен жүріп, андай сосын андай қатқан нан кішкене жеп, сондай ашыққан өзімнің тәжірибем болды. Сондықтан шығар мен қатты оны қорққан жоқпын. Әрі өзіміз бәріміз біргеміз ғой, айтады ғой, кеме дегеннің жаны бір деп, бәріміз бірге алып шығамыз деген сенімде болдым. Жаңағы өте жақсы болды. Ешқандай былай көңіл күйіміз болмай, жаңағыдай көңіліміз де сергек болды. Қарнымыз да ашқан жоқ. Жаңағы кешке қарай жаңағы шөптен шай іштік. Әртүрлі шөптен жасалған лимон қосып, жаңағы науат пен соның өзі бізге бір әжептәуір күш берді. Сөйтіп біз жаңа 3 күндей ашықтық. Өте жақсы болды. Біздің жаңағы ағзамыз тазарып, ашығу арқылы бойымызға ерекше бір күш па, бір көңіліміз де ерекше болды. Сол ашығудың себебі деп ойлаймын. Сондықтан мен бәріне кеңес беремін. Осындай алыс сапарға, осындай зираттауға шыққанда ашыққан ол өте пайдалы ағзаға да, әлі біздің жаңағы өзіміздің қасиетіміздің нықталуына да бәріне септігін тигізді деп ойлаймын. Сондықтан бұл бізден өткен тәжірибе, енді келесі керуендегілер де осыдан сабақ алып, біз сияқты ашығып, жаңағы зираттаса жақсы болушы деп ойлаймын. Өзім мысалы жеңіл өзімді сезінемін. Бірінші, екіншіден жүргенде өте жеңіл. Содан кейін анау бұрын асқазан кеуіп, маза болатында, мысалы не ауыр болатында организмі жүргенде де қиын бұл бәрі. Қазір бәрі өте жеңіл. Мысалы 5-6 жыл түсіріп саған сияқтымыз өзімізді бойымыздан. Ана баспалдақтардан жеңіл тасып көтерілдік. Мысалы көтеріліп түсу өте жеңіл болды бізге. Жүру бұрын мысалы жүргенде ауыр жүретімізді, үңкілдеп, аңқылдап жүретіміз. Қазір жеңіл көтеріліп, мініп түсіп жүрдік. Иә, өйткені мен өмірімде ондай ашығу жобасын жасамаппын, ашығу процесін. Бірақ ораза ұстадым да, ораза мен ашығу екі түрлі зат екен. Екеуі де жақсы, өте Аллаға жақындайсың да солай. Әлім білім ашығу енді ол қалай болады? Ашығу деген адамға сабырлық, төзімділік, сабырлық бойға тарайды екен. Адам сабырлы болады екенсің, төзімді болады екенсің. Сосын әлімнің үстіне әлім қосылады екен кәдімгідей. Не бір ойлар, сондай философиялық ойлар болады, сондай бәрі келіп жатады екен ойлар, сол жазуға да болады мысалы оның бәрін. Енді сол Аллаға бір қадам, кішкентай бір қадам болса да жақын болады екенсің. Өмірдің сондай бір кішкентай бір өмірдің несін ашады екенсің. Өте керемет, өте нәпсімен күресу деген өте керемет жағдай екен. Бір ерекше сезімдер боласың да, оны айтып түсіндіру мүмкін емес та, оны өз басыңмен кәдімгі оны өзің істеп үйрену істеуің керек кәдімгідей. Иә, елмен бірге жеңіл, өйткені бәрін бірге көтерген жүк жеңіл дейді ғой. Өте жеңіл көтердік та. Енді керемет ол, сезіне алмайсың оны. Сондай ғажап зат. Енді келешекте ашығу несін тағы да мен жалғастырам деп етіп отырым. Бұл ғана жай ғана басы ғой. Басы ғой, өйткені көрдім да қалай болады екен, ұстай аламын ба деп қорқасың ғой енді. Денсаулығым келе ма, бірақ денсаулыққа ешқандай зияны болмайды екен, тек қана пайда. Денсаулыққа да пайда, бір жағынан. Екінші жағынан, осы біз анау Алланың жолында жүрміз ғой. Иман, бойымызға иман жинап, сол бір жағынан рухани жағынан да өте пайдалы. Айтып жеткізе алмайсың да, бұл керемет дүние екен.